Таң нұрлы болсын, қымбатты көрермен, естеріңізде болса, 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап, бизнес өкілдеріне, сонымен қатар жеке кәсіпкерге, компания басшыларына, сонымен қатар оның жұбайларына декларация тапсыру міндеттелді. Дәл осы тақырыпта сұхбат құрамыз, студиямызда Руслан Жайкеев, Астана қаласы бойынша, мемлекеттік кірістер департаменті, өндірістік емес төлемдер басқармасының бас маманы. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Бұған дейін 250 формасы бойынша толтырылса декларация, қазір 270 формасына өзгертілді деген ақпарат бар. Не себепті, не өзгертілді, және кімдер қатысу керек? Сәлеметсіздер ме, қайырлы таң, тағы да. 250, мысалға, бұл жалпыға бірде декларациялау жүйесі негізі 2017 жылдан бастап, үкімет отырысында талқыланып шешілген мәселе. Ол Европа, Америка мемлекеттерінде, тәуелсіз мемлекеттер достастығында алғаш рет біз осы Қазақстан қолға алып отыр. 2017-те басталған мәселе осы кейінге шегеріліп, 2021-ден басталды. Негізі салық заңнамасында 4 кезеңге жүзеге асырылады. Жалпыға бірде декларациялау. 2021 жылы ол мемлекеттік қызметшілер, оған теңестірілген тұлғалар, жұбайларымен қосып тапсырған болатын. Екінші кезекте ол 23 жылдан бастап квазимемлекеттік қызметкерлер, субъектілің қызметкерлерімен, жаңа бюджеттік мекеме қызметкерлер жұбайымен тапсырған болатын. Қазіргі таңда осы ағымдағы жылдың 1 қаңтарынан бастап, жеке кәсіпкерлермен заңды тұлғаның басшылары, құрылтайшылары тапсыру керек. Төртінші кезең, ол қорытынды кезең, 2025 жылдан, келесі жылдан басталады, 1 қаңтарынан бастап, кәмілет жасына толған бүкіл Қазақстан Республикасының азаматтары мен азаматшалары тапсыру керек. 18-ден асқан. Негізі 250 нысан жеке тұлғалардың активтер мен міндеттемелері туралы декларация деп аталады. Жалпы кіріспе декларация деп атауға болады бұны. Кіріспе декларацияда шетелдегі активтер көрсетіледі. Яғни ол жерде шетелде үйіңіз бар ма, шет мемлекетте машинаңыз бар ма, көлік құрал бар ма, шет мемлекетте банкте ақша қаражаттарыңыз бар ма, шет мемлекетте заңды тұлғаның жарғылық капиталына қатысу. Шетелде не бар, соның бәрін толтыру керек дейсіз. Иә, сонымен қатар сол декларацияда 12 сұрақ бар. 12 сұрақтың сол 5-ші сұрағында ДДУ дейді, доля строительства недвижимости, жаңағы тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу бар ма шетелде және Қазақстанда. Яғни мысалға жеке азамат, жеке тұлға Түркияда немесе осы Астанада BI Group базиса мысалға құрылыс компаниясына мысалға пәтер алуға 10 миллион немесе 20 миллион ақша құйып қойған жағдайда осыны көрсету керек. Жаңағыдай жеке нөмірлерін, құрылыс компанияның атауын және қанша көлемде ақша салды. Сонымен қатар сенімгерлік басқаруға берілген мүліктеріңіз бар ма, жоқ па, инвестициялық алтындарыңыз бар ма, бағалы құнды қағаздарыңыз бар ма, жоқ па, Қазақстанда, шетелде, Қазақстанда, шетелде. Сонымен қатар дебиторлық, кредиторлық берешектеріңіз бар ма. Бұл жерде екінші деңгейлі банк жатпайды, кірмейді, депозит, ипотека, кредит деген кірмейді. Бұл жерде сіз жеке тұлға, қандай да бір өзіңіздің танысыңызға, туысыңызға, қарызға ақша берсеңіз, ірі көлемде, мысалға 5 миллион бір туысыңызға нотариалды куәландырған болуы шарт. Немесе алған жағдайда, қарыз алған жағдайда осыны көрсетесіздер. Сонымен қатар бағалы қымбат тұратын, мысалға бір-бірлігі сіздің зергерлік, мысалға әшекей бұйымдарыңыз бар, иә? Алтын. Иә, мысалға қымбат бағалы алмаз, бриллиант, мысалға 12 карат, 10 карат деген секілді. Оны жеке тұлға өз қалауы бойынша декларацияда көрсетеді, бірақ оценка жасау керек, бағалау құнын айқындайтын бағалаушы компаниялардан оценка жасатып, сол декларацияда көрсеткен тиімді. Енді былай істейікші, қазір көрермен қосылып түсінбей жатқан шығар, иә? Біз бастапқыда 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап жеке кәсіпкерлер, компания басшылары деп айттық. Қазір 2025 жылдан бастап кез келген ересек адам осы бар. Кәмілет жасына толған, 18-ден асқан, яғни бүкіл халықтан. Мүлкін көрсету керек. Иә, осы декларациялау жүйесіне кіреді, яғни декларациялау жүйесіне кіргенде осы активтерді көрсетеді. Егер болмаған жағдайда пустографқа дейді, бос тапсырады осы күйінде. Ал мысалға қазір жеке кәсіпкерлер осы жылы тапсырады, келесі 25 жылдан бастап ол кісілер 270 нысанын тапсырады. 250 мен 270-нің қандай айырмасы? 250 ол активтер мен міндеттемелер туралы декларация, ол шетелдегі активтер. Ол жерде
табыс көздері көрсетілмейді. Ол жерде тек жаңағыдай мүліктеріңіз бар ма, жоқ па, жаңағыдай. Ал 270-ші нысан, ол кірістер мен мүлікі туралы декларация, ол енді ол Қазақстандағы. Барлық толыққанды жазылатын декларация болып тұр ғой, сонда. Енді осы уақытқа дейін жеке кәсіпкерлер, енді осы қазір үшінші кезеңді айтайық, жеке кәсіпкерлер жаңағыдай тіркелу, жеке кәсіпкерлік бойынша тіркелу бойынша тапсырған болатын. Енді осы жылдан бастап жеке кәсіпкерлер, жеке тұлғалар жалпы салық заңнамасына өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Өзінің жаңа ағымдағы пропискі дейді ғой. Тұрғылықты жері бойынша тапсырады. Тіркеу бойынша декларация тапсырады. Мінекей, өзекті мәселе. Руслан Мырза, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алдымен сауалын тыңдап алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Тыңдап тұрмыз. Тікелей эфирдесіз. Алло. Алло, естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Алло. Естіліп тұрсыз. Жаңағы айтып жатқанда, мына айтып жатқандай, біз қате тапсырсақ штраф бола ма бізге? Әрине, қандай сұрағыңыз бар? Тыңдап тұрмыз. Жаңағы нені декларацияны қате тапсырсақ, жаңағы құжаттарымыз сонда бір жерден қате кетсе, ол штраф бола ма міндетті түрде бізге? Түсінікті. Рахмет сауалыңызға. Сіздің сұрағыңыз әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес декларацияны тапсырмаған жағдайда, уақытылы тапсырмаған жағдайда немесе толық көрсетпеген жағдайда бірінші кезекте ескертпе түрінде шара қолданылады. Ал содан кейін 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 55 мың теңге айыппұл салынады. Бұл сұрауы қате толтырсам деп. Қате толтырса, уақытылы тапсырмаса, толық көрсетпесе ішіндегі жаңа активтер мен міндеттемелер туралы декларация. Оны қалай тексереді толық көрсетілмеген? Ол 2025 жылдан бастап камералдық мониторинг бізде Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетіне байланысты жаңағыдай анализ талдаулар жүреді, сосын шара қолданатын болады. Былай істейікші. Тапсыру мерзімі, жалпы тапсыру мерзімі 15 қыркүйекке дейін. Ол 250-дің де 270-дің де тапсыру мерзімдері 15 қыркүйекке дейін. 15 қыркүйекке дейін үлгермедіңіз ба, сізге хабарлама салық органдары хабарлама жібереді. Бір айдың ішінде жауап бермеген жағдайда сіздің ағымдағы дербес шоттарыңыз бұғатталады. Сосын сізге жаңағыдай Қазпочта арқылы хабарлама жібереміз, немесе салық электронды кабинет арқылы кабинет налогоплательщик дейді. Соны ашып қарауларыңызды сұраймыз. Сіз, сонымен қатар осы бағдарламаларыңызды пайдалана отырып, қазіргі таңда Астана қаласы декларация тапсырудың көрсеткіші өте төменгі деңгейде болғандықтан, құрметті Астана қаласының жеке кәсіпкерлері, заңды тұлғаның басшылары, сіздерге өтініп сұраймыз, декларацияны тапсырыңыздар. Қазір таңда 250-ді тапсырмаған 211 мыңнан астам жеке тұлға бар. Ал 270 енді ол болса да белгілі, бірінші және екінші кезекте ана жылдар тапсырып кетті. Мемлекеттік қызметшілер, оған теңестірілген тұлғалар, квази мемлекеттік және нац компания, бюджеттік мекемелерге сол қызметкерлері 92 мыңнан астам Астана қаласында тапсырмаған. Енді салық ақпараттық жүйесінде бізде база 15-ші қыркүйектен кейін нагрузка дейді. Сондай болайын деп тұр. Сол себептен біз ескертіп айтамыз. Біз осы уақытқа дейін хабарламада айтып жіберіп жатырмыз, телефондарына звондап жатырмыз, үйлерді аралап жүрміз, жеке кәсіпкерлердің дүкендеріне барып жатырмыз. Барлық ескертпені қабылдап жатырмыз, бірақ жаңағы жеке кәсіпкерлер, мемлекеттік мекеме қызметкерлері 15-ші қыркүйекке дейін уақыт бар ғой, неге асықтыра бересіңдер дейді. Енді Руслан Мырза, үндеуіңізді халық естіп жатқан шығар, бірақ бізге хабарласқан көрермен бар екен, соның сауалын тыңдап алайық. 9 ай күтудің қажеті жоқ. Қазір тағы да ескертеміз, Руслан Мырза. Байланыс үзіліп кетпеу үшін байланысты алуымыз керек. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Мен декретке шығу үшін ИП ашқанмын, декретке шықтым, ақшамды алдым, бірақ қазір ол декретке ақша ештеңке салып жатқан жоқпын. Ол ИП тұр, мен декларация тапсыруым керек па, қалай болады, ол жұмыс істемей тұр ғой. Түсінікті, рахмет. Сауалыңыз. Жеке кәсіпкерлік, сіз ИП-ыңызды тоқтатсаңыз да, жұмыс жасамасаңыз да, ол бірінші қаңтарға дейін, ағымдағы жылдың бірінші қаңтарына дейін сіз үлгермесеңіз, жеке ИП-ыңызды жауып, сіз міндеттемеңіз туындайды. Жұбайыңызбен қосып декларация тапсыру керек болады. Мысалға қазір көрермен сұрағынан сұрақ туындап тұрды. Егер білмесе адам қалай тапсыру керек екенін, қай жаққа барып тапсыру керек екенін? Тапсырудың бірнеше тәсілдері бар. Яғни салық төлеуші кабинеті, кабинет налогоплательщик, оған ЭЦП аласыздар соңынан, халыққа қызмет көрсету орталығынан.
немесе өздеріңіздің ұялы телефон, сотовый телефонда е-салық азамат деген мобильді қосымша бар, бірақ мен уақыт алады. Егов мобайл деген бар, Егов мобайл деген бар. Сонымен қатар Каспи, Каспи Голд дейді ғой, жалпақ тілмен айтқанда. Екінші деңгейлі банктың сіздерге көмек ретінде қазір орналастырып қойды. 250-ші нысан, 270-ші нысанды тапсыра беруге болады. Егер де түсінбеген жағдайда бір мәселе айта кететін жайт, қазіргі таңда жаңағыдай консалтинг фирмалар салық есептік нысандарын тапсырып беру көбейіп кетті ғой ақылы түрде. Көбісі қате тапсырып жатады, салық кезеңдерін қате тапсырып жатады, немесе ішіндегілерін нысандарын формаларын дұрыс толтырылмайды. Сол себептен сіздер бірінші салық органдарына келіп, немесе телефон арқылы білсеңіздер болады. Мінекей қате толтырады деп айтып қалдыңыз. Солардың ішінде бір бөлім бар екен. Яғни жеке салықты есептеу. Көбіне жиі жіберетін қателік осы бөлімде екен. Сіз 270-ші нысандағы жеке табыс салығын айтып тұрсыз ғой. Бірінші және екінші кезеңде тапсырған тұлғалар көбінесе 270-ті қазір осы жылы тапсырады кезекті деп. Осы қаржы министрлігі 29 наурызда қол қойылған болатын, бұл 270-ші нысанды оңтайландырып жеңілдетілді. Ол кезде қазір табыс көздері көрсетілмейді. Ол же 270-ші нысанда тек қана 2023 жылы не алдыңыз, не сатып алдыңыз, акция бір құнды қағаздар алдыңыз ба, пәтер алдыңыз ба, машина алдыңыз ба, соны көрсетесіз. Яғни мысалға BI Group-тан 20 миллионға сіз пәтер алдыңыз, кадастровый номерін көрсетесіз, 20 миллион деп көрсетесіз, сосын источник покрытия расходов дейді, жаңағыдай, ол жерде 10 миллионға сіз отбасы банк берді, 10 миллион деп көрсетесіз, жаңа бин отбасы банк көрсетесіз, сонымен қатар 5 миллион своей собственный средства, өз ақша қаражатым, өзіңіздің иініңізді көрсетесіз, 5 миллион дейсіз, сосын 5 миллионды қандайда бір, мысал, атанаңыз беруі мүмкін, бір туысыңыз беруі мүмкін, сол кісі берген тұлғаның жеке сәйкестендіру нөмірі иін жазып, жаңағы нөмір, жаңағы 20 миллион шығу керек қой. Сосын раздел G дейді, G бөлімінде қандай да бір мүлікті, яғни бағалы қағаз болсын, көлік болсын, машина болсын сатқан жағдайда көрсетесіздер. Мысалға көлік құралын саттыңыз ба, жаңағы маркасын жазасыз көлік құралы, қанша 10 миллионға саттыңыз ба, 10 миллион дейсіз де, сатушының аты жөні, жеке сәйкестендіру нөмірі, сосын жаңағы қаншалықты, қаншаға саттыңыз, соны көрсетесіз. Декларацияның мақсаты не? Негізгі мақсаты жаңағы көлеңкелі экономика деңгейін төмендету, жаңа сыбайлас жемқорлықты болдырмау, сонымен қатар әділ салық салуды жетілдіру, әлеуметтік саясатты жетілдіру. Тағы да хабарласқан көрермен бар, сұрақтар өте көп келіп жатыр. Әрине, 2025 жылдан бастап мүліктің барлығын толтыру барша халыққа өзекті болып тұр. Тыңдап алайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Келей эфирдесіз. Қайырлы күн. Мен сұрағым мынада, жаңа ана кісі айтып отыр ғой, салық өкілі. 25 жылдан бастап барлығымыз тапсырамыз 18 жасқа толған адам деп. Енді осы жерде мысалға итім болса, мен итімнің атынан бөлек тапсырамын, өз атымнан өзімнің жалпы күнделікті тапсырма қатысты жылдық табыс бөлек тапсырамыз ба, қалай болады? Сонда сіз дұрыстап айтып берсе бізге, 18 болған балам өзі бөлек тапсырады, мен тапсырамын бөлек. Одан кейін енді отбасы бизнес болып ип болатын болса, оның атынан бөлек тапсырамыз ба? Соны айтып, өйткені ипінің анау нелер болады ғой. Сұрағыңызға рахмет. Жеке кәсіпкерлік, яғни ип бойынша сіз 910 нысандағы өзіңіз жаңағыда первый полугодие, второй полугодие, бірінші жартыжылдық, екінші жартыжылдық болып өзі ол тапсыра бересіз. Бұл жалпыға бірде декларация, бұл басқа мүлде нысан. Көп халық, мысалы Қазақстан Республикасының азаматтарымен азаматшылар көп халық біле бермейді осы декларацияны. Біз 2021 жылдан бастап максималды түрде барлығына түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ақпараттар беріп жатырмыз, білмеймін неге екен, бірақ көпсі халық біле бермейді. Енді былай істейікші, Руслан мырза, қараңыз, мен декретте отырған әйелмін, жеке кәсібім бар, оның барлығын түртіп отыруым керек. Яғни 2023 жылғы болған барлық мүлікті, табысты 2024 жылдың 1 қыркүйегіне дейін есептеп жазып қоюым керек, декларацияны толтыруым керек. Ал 2025 жылы мінекей 1 қаңтардан бастап кез келген ересек мүлігін толтыру керек деп айтып жатырмыз ғой, бірақ қазіргі таңда ол ақпарат кейін алаяқтардың қолына түсіп қалуы мүмкін емес пе?
ақпарат алаяқтардың қолдарына түспейді, өйткені жаңа секретчик дейді, бізде кімде доступы бар, сол азаматтар ғана айналысады. Ол қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер ресми сайтында да айтылған, ол ақпарат құпия сақтаулы салық заңнамасына сәйкес. Жақсы, рахмет, алдағы уақытта тағы да шақырамыз. Барша көрерменге түсінікті болу үшін тағы да ескере кетейік. Айтарыңыз бар ма? Айтарым, қоса кететін жайт. Құрметті Астана қаласының тұрғындары, мынау жергілікті салықтар бойынша мемлекетке жеке тұлғалардың берешектері бар. 2,7 миллиард, оның ішінде қазір айта кетейін. Көлік құралдар салығы бойынша 1,5 миллиард. Мүлік салығы бойынша 240 миллион. Осы Астана қаласының тұрғындары қарыз. Қарыздарыңызды өтеулеріңіз сұраймыз. Микрофон түсіп қалды. Мұсылам. Айта беріңіз. Иә, қымбатты көрермен, тағы да ескере кетейік. 2024 жылдың бірінші... Қазірден бастап тапсыра беріңіздер. Салық берешегін өтеулеріңізді сұраймыз. Иә, рахмет. Қымбатты көрермен, бізде студияда болған Руслан мырза барлығын тарқатып берді. Ал қазір бізде жарнама уақыты, бірер минуттан кейін қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар.